Төрт қалыңды, төрт үйлену тойы және балайына бір ғана жолдама. Яғни саяхатқа тек тойының жақсы өтетіндігін дәлелдей алған жұп қана барады. Ой, ең керемет, ең өзіндік болған. Қазақстанның ең үздік қалыңдығы болатын ма, сенімді ма? Жеңіс біздікі. Қыздар апта бойы бір-бірінің тойына қатысып, мейрамхананың безендірілуімен мерекелік дастарханда. Суши дәнін татып көрдім, ішінен сүйек шықты, өліп қалайын жатып. Ойын сауық бағдарламалар. Таң қалдырғысы есе жанды дауыспен айту керек еді. Және де қалыңдықтың ақ көйлегін сыңғала. Көйлегімде сол жаңағы атасы сәл мұждау болды. Әр номинацияға ең жоғары баға 15 ұпай. Барлық той өтіп болған соң қыздар апта соңында өздерінің алған әсерлерімен бөлісіп, нақты бағалар береді. Сондай-ақ олар жасырын түрде ең әдемі қалыңдыққа дауыс беруі тиіс. Қарсыластарының жоғары бағасымен ілтипатына ие болған жан ғана жеңімпаз атанады. Мен өзім тойым олардан бірнеше есе жоғары қаражат жұмсалған той деп сеніммен айта аламын. Көз тартарлық әдемі көйлек, думанды кеш, көңілді қонақтар мен бишілер, сондай-ақ қыздардың бәсекелестігі. Өзін қалай ұстап жүр, біз бәріміз келісіп, ертең менің тойыма келсе, мен өзімді олай ұстамаймын. Мне очень было неприятно. Қапы қалмаңыздар, тойдың бар қызығы мен шыжығы келіндер бәйгесі реалити шоуында. Мне кажется, они нам не конкуренты. Осы аптада біз Қазақстанның оңтүстік астанасы Алматыда той тойламақпыз. Кеше ғана қыздар Әлияның үйлену тойына қатысып қайтқан болатын. Оларды қыдырыс кезінде тосын сый күтіп тұрды. Достарын билеген флешмобы шағын, енді көрініп тұр ұйымдастырушылы ол жерде, сол жер жағынан кішкене кемшілік болды. Өйткені достар жан жақтан келген дейді, бірақ оған да рахмет, сәл болса да олар тұрысты, бірақ сәл шала болды. Мейрамханада қыздар жас шұбайларды 3 сағат күтулеріне тура келді. Елдерін бәрі жиналып қойды, ал жастар жоқ жұт 9 болатыр. 9 болатыр әлі келмеді. Қарсылас қыздар өздерін ыңғайсыз сезінді. Тіпті қонақтардың отыратын орындарының тізімі де болған жоқ. Қыздар қайда отыратындарын білмей дал болды. Біраздан соң тізім пайда болды. Тізімде біз өзіміз жоқ болдық. Сонда бір шорын тауып отырдық. Сол жерден бізді жаңағы қайтадан келіп жаңағы официанттар сіздер бұл жерде отырмайсыз деп тұрғызып, басқа келесі столға отырғызды. Енді ол бізде жаңағы көпшіліктің ыңғайсыз жағдай тудырды. Қыздарға алғызыл көкшіл түстермен безендірілгені ұнағанымен, оларға салтанат сарай тар болып көрінді. Тіпті Әлияның өз қолымен жасаған гүлдері қарсылас қыздардың қояр бағаларына айтарлықтай әсерін тигізбеді. Мен мейрамхананың безендіруіне, әшекелеріне жалпы 5 ұпай берем. Әлияның тойында Мираш ең қатал сыншы болып, ең төменгі ұпайды қойды. Ас мәзіріне қоятын бағам ол 5. Көйлегі, шаш үлгісі және боянғанына ба жалпы 4 деген балл қоямын. Тамаданың қандай да бір қызықты нелерді ойындарды орындамауына байланысты. Тойдың барысында беташа және неке қию рәсіміне байланысты көп ұзақ уақыт алғандықтан мен 3 деген балл қоямын. Бәлкім Мираш өзінің той болғандықтан қобалжыған болар. Қызық, бүгін оның тойын Әлия қалай бағалар екен. Бүгін келіндер бәйгесі жобасы Мираштың тойында. Мерекелік кеш қарапайым болмақ. Қонақ саны 100-ге жақын болса, бюджет 1 800 000 теңгеге жуық. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Мираш. Жасым 24-те. Жақында менің тойым болады. Және де сол тойымыз жақсы әрі қызықты өтеді. Екесе қонақ шақырылған Әлияның тойына қарағанда, достарға ғана арнап жасалып жатқан мұна мерекелік кеш жоғары ұпай жинай алар ма екен? Қыздар Мираштың мерекесін қаншалықты жоғары бағалауға дайын? Бұл жайлы шешім шығаруға әлерте, бірақ жас шұбайлармен танысатын кез келді. Мұна
Мираш пен Шыңғыс медициналық университетке оқуға бірге түскен болатын. Алғаш күннен бастап бір топ тоқып, бөлек орындықта отырса да, үзіліс кезінде қал жағдай сұрасатын. Бірде оқу залында анатомия кітабы жетпей қалып, жас жігіт Мираштың қасына отырады. Сөйтіп олардың жақын араласуына кітап себепкер болады. Кітап оқу ола ма? Осылайша Шыңғыс Мирашты жіпсіз байлады. Басында қыз жігіт болып кездесуді ойламаған еді. Тек кітапханаға бірге барып, емтиханға дайындалып жүретін. Осы кабинетке келіп баяғынан дайындалып жүрді, есіңде ма? Түнмен отыратынбыз ғой. Есіңде ма, ана көзді талқылаған кезде, мен шығып. Ұмытқаным ғой қан тамырларын. Сен маған да подсказка ретінде айтып атасың. Сол кезде апай саған ұрсып шығарып жіберген, әлі есімнен кетпейді. Ол біздің группада старшы болатын. Старшы болғаннан кейін белсенділігі ең бірінші мағынамағаны. Сырт келбеті, мінезі, соның бәрі нағыз қазақтың қызына сай деп өзім ой түйдім. Алғашында тек симпатия дейді ғой, солай болды. Кейін іштей махаббат сезім ояна бастады. Екеуміз де бір-бірімізге сезімімізді білдірмегенбіз, бірақ мен көргім келеді, қыз болғандықтан сен ыңғайсызданасың ба маған келші деп. Соны айта алмаймын да. Сол кезде мен болею деген статусқа қойғанмын. Білдім, бірден жазатынын, сосын не болып қалды деп бірден жазды. Айттым, мен өстіп ауырып жатырмын. Сөйтсем, кәдімгі Шыңғыс, шынымен ба, ол бұл қазір мен хабарласам деп жоқ болып кетті. Сосын бір жарты сағат көлемінде жатақханаға тоқылдатып келіп тұр. Дәрмек бар қолында, фрукты көп, және де жатақханада жарап қалған шығар деп, қолында үлкен пакетте бір көрпесі бар. Солай шақырып алғанын әлі есімнен кетпейді. Біртіндеп достықтары махаббат құласты. Сабақ бізде өте қиын, сонымен қатар ол жұмыс істейтін, жұмыс ол жаңа жедел жәрдемде. Енді ол кісілер 24 сағат жұмыс істегеннен кейін ертесі күні ол міндетті түрде сол жұмысына қарамай, ұйқысының қанбағанына қарамастан келетін, соның өзінің келгенінің өзі маған бір қандай да қуаныш болатын. Мен жатақханада тұратынмын, сол кезде маған көптеген витаминдер әкеп беретін, жаңағы фрукты деген күніге әйтеуір бос қол келмейді. Мейрам сайын маған гүл сыйлайды, тестке дайындалатын кезде обязательно глюкоза болсын деп шоколадын сондайларын көтеріп келетін. Бірде қамқор Шыңғыс олардың қарым қатынасына романтиканың жетіспейтіндігін аңғарады. Бірақ керемет кештің орнына жастарды тіпті өзгеше жағдай күтіп тұрды. Ағамның көлігін алып қалаға шықты. Сол уақытта Абайының бойында кептеліс болды. Сол жерде 2-3 сағаттай тұрмыз. Машиналар жүрмейді. Соның арасында бір кезде машинамыз қызып, капоттан түтін шыға бастады. Өзім қаламды дұрыс білмеймін, айдай алмаймын жаңағы. Мирас әкесіне звондап жүрді. Әкесі машинаны жақсы разбираться ететін. Сол кептелісте тұрған 3-4 сағаттың өзі бір бірімізге деген сезімімізді, бір бірімізге деген махаббатымызды сол кезде толық ашыла бастадық деп айта аламын. Жастар қыз жігіт болып 4 жыл қол ұстасып жүреді. Соңғы жылында олар ата-аналарынан қашан отбасын құрасыңдар деген сауалды ғана естідін. Ақыры Шыңғыс шешім қабылдайды. Осыныш жасайтын кез жетті. Бірақ бір құшақ гүл мен Сақина сыйлау оған тым қарабайыр болып көрінді. Жай ғана жаздың күні еді, жаңағы шақырып, өстіп қыдырып қайтайық деді маған, қыдырайық осы қаланы деп. Өстіп ең соңында уже түн болып қалған, енді медиуге барып қайтайық деді. Медиуге біз ең алғаш рет, бірінші рет барғанбыз. Енді сол предложениеда сол жақта жасайтын болып, келіскен екен да, достарым, мен білген жоқпын. Тауда жаңағы достарым гирляндовский свечи дейді ғой, сол арқылы Мираштың есімі жазылған болатын. Қарасақ жаңағы баннері, жаңағы Мираш деген есімді ғып жазғып, соның артынан бір музыка жаңағы. Керемет бір махаббат әні ойнады да, артынан жа достардың барлығы маған тұрмысқа шығасың ба деген жазумен жүгіріп шығып, сөйтіп музыка қатты ойнады, мені шығарып алып, жаңағы Шыңғыс сол кезде сый жасады маған. Мен сол жерде жаңағы жылап жібердім. Сақинасын таққан кезде бірден енді иә деп жауап бердім.
Олардың үйленетіндігіне жақындары қатты қуанды. Бір көргенде келінім адым ағым. Ақ көңіл және қонақтарды жаңағы ашық жарқын қарсы алады. Болашақта біздің үйлену тойымыз, осы үйлену тойымыз ең қызықты, есте қаларлықтай керемет той болатынына сенеміз. Біздің той ең үздік той болады деп сенеміз. Әрі қарай көретініміз. Нет, я понимаю, просто это конец, это был... Кемшілігі Мираштың кеуде жағы тым болыс болып тұр. Я сказал, что это дешевый вариант. Міне, туыстармен жас жұбайлардың 4 жыл күткен күндерде келіп жетті. Бүгін үйлену тойы. Осы қобалжу мен уайымға толы таңда Мираш визажистің үйіне келді. Ол осы жерде ханшайымға айналмақ. Шаш үлгісі жасалып болды. Енді визажист қыл қаламымен қалыңдықты сыйқырламақ. Мираштың құрбысы Айгерім жасалып жатқан образдан көз алмай қадағалауда. Қалыңдық сырттан байсалды көргенгенімен іші алай-дүлей. Какая-то определенная тематика или традиционная свадьба? Традиционная. Многие пары готовят какие-то танцевальные номера или что-то. Вот у вас что-то такое будет оригинальное? Булата я. Вальс пилимс дикимс. Жирикмус. Где? Вальс пилимс. А вы профессионально занимаетесь танцами или готовились к этому только в честь свадьбы? Тойға байланысты дайындалдық, негізі өзім білегенмін кезінде. Енді ол национальный билер болады. Қызықты дерек, Шыңғыс тойға қаржына өзі жұмыс істеп жинаған. Сондықтан ойын-сауықтық бағдарламаны қалтасы көтергенше өз қалауымен ұйымдастырған. Бұл сіздерге оңды-солды шашуға болатын ата-ананың ақшасы емес. Сондықтан аса ұқыптылық қажет. Әке-шешелері мейрамхананы таңдап берсе, достарының мойнына қала аралап қыдыру жүктелген екен. Основной жастардың тойы бұл жерде, да? 50 адамдай жастар болады, жақсы өтеді деп ойлаймын. Тағы бір қызық жайт. Қалыңдықтың құрбысына қарағанда күйеу жігіттің әпкесі Жанерке той үшін қам жеуде. Мейрамханада барлығы дайын ба жоқ па соған көз жеткізу үшін таңғы сағат 6-да тұрды. Сондықтан түске қарай қыз шаршап қалды. Енді кешкісін қалай өзін сезінбек, көреміз. Лично я уже не высыпаюсь из-за этой свадьбы. Так как у меня же единственный младший брат женится. Первый раз ее увидела, я вообще даже и не думала, что вот так вот буду все это управлять. Свадебное платье одевать. Заплачу. Жаңа туысына ақ көйлек таңдауға және асабамен келісуге көмектесті. Сондықтан ол Мираштың тойының табысты болуына бірден бір жауапты адам. У меня сейчас столько эмоций, то, что я вижу, вот она в белом свадебном платье. И вот у меня появилась еще одна такая родная душа. Кейдермандар орындалы, әсіресе біздің жобада. Еске саламыз, Шыңғыс пен Мираштың тойын туған туысымен достары 4 жыл күткен болатын. Және де барлығы шын ықыласымен көңіл көтеретіндігіне үмітті. Наша свадьба победит! Осы кезде Шыңғыстан мерекелік костюмін киіп, тойға дайын. Және де ол жеңіске жететініне сенімді. Love story болады. Жастар жағынан көп болады, неше түрлі ойындар, сайыстар, өте қызықты өтеді деп ойлаймын. Міне, ақыры Мираш пен Шыңғыс, ал олармен бірге барлық жастар қыдырысқа дайын. Әзірге бәрі жоспар бойынша жүріп жатыр. Далада күн шуақты, әрі жылы болып көрінгенімен температура анағұрлым суық, нөлден төмен. Осыған қарамастан Мираш сырт киімін киместен әдемі кадр үшін суық жерге отыруға да дайын, және қалыңдықтың жаурағаны мүлдем байқалмайды.
Осы кезде барлық Мираштың екі қарсыласы да келіп жетті. Және жұлдыз да ол бүгін тағы Венераның орнына баға қоймақ. Бейжайдан хабарсы жандардың естеріне саламыз. Жобаға қатысушының бірі белгілі бір себеппен тойға келе алмай қалды. Сондықтан ол өзінің орнына құрбысын жіберді. Ал Венераның өзі келесі бағдарламаға қатысатын болады. Сонымен қыздардың барлығы қыдырысқа аздап кешігіп қалды. Дегенмен қызықтан кеш қалмады. Ой, қаласын ба жаңа? Біз бір күннің ішінде. Кеше қалай күшті отырдық, иә? Алиян мен келеді деп ойлады, тойдан кейін, иә? Мен де собралась, барайын. Молодец. Будь вообще барай. Кеше біз Алиянды сынаған кезде басқаша сезімде болған ғой. Қазір барлық сын өзіме түскеннен кейін, білем, қобалжығаннан кейін күле беремін, күле. Қыздарға жалт етіп бір қараудың өзі жеткілікті. Себебі олардың әр қайсысы қалыңдықтың ақ көйлек жайлы пікір қалыптастырып үлгерді. Мираштың өзі мақтан тұтқан тәжге де барлығы назар аударып үлгерді. Корона кигім келеді. Ол коронаның ерекшелігі бізде қолдан жасалған болады. Ручная работа екен, әдемі болғасы өзіне жарасып тұр. Необычно көрінеді. Көйлегі бірақ жылтырлары көп екен. Жылтыр ұнамайды маған. Кремовый цвет, жабықтау, керемет көрінеді. Только жылтырғаны болмаса, негізі. У меня со счастливой видно, нервничает немного. Вот. Ну, это как я вчера была такая немного. Все прекрасно, все красиво, но меня смустило одно, то, что жених в полосатом костюме. Или я так чересчур щепетильная, потому что я по профессии дизайнер, такие мелочи всегда смотрю. Вот. Поэтому мне как-то смутило то, что у него полосатый серый костюм, бордовый полосатый галстук, а букет у невесты синий. Обычно же под цвет берут букет, вот это единственный минус. Женихтың киімі полосатый екен, галстугы қызыл, жараспай тұр. Кеу жігіттің костюмы сәтсіз таңдалғандығы жайлы қыздардың ойлары бір жерден шықты. Бұл олардың бағаларына қалай әсер тигізетіндігін көреміз. Ал әзірше жас жұбайлар ызғарлы аязға қарамастан қыдырып жүр. Селфи! Не видно тебя. Давай, давай, давай! Қыдырыс кезінде күйеу жігіттің әпкесі барлығына бас көз болуға тырысып бағуда. Ең басында достарымның арасында сен күлер, бүгінгі тойды күшті өткізейік. Және де проекті біз бірінші орын алайық. Айла! Воздушный! Қыздар бөтен ортадан жалығып, өздері серуендемек болып шешім қабылдады. Жас жұбайлар осы уақытта суретке түсуін жалғастырып жатты. Бірақ ілтипаттан жұрдай етіп, біздің қыздарды мүлдем ұмытып кетті. Көйлек әдемі болды. Ұнады ма? Точно такое. Это платье такое, короче. Оно вообще по идее вот так идет, а балеро отдельно одевается. Да. А я такое не хотела, я из этого вместе сразу купила. То, что балеро отдельно, как-то думаю, может, как-то не так будет смотреть. У нее сейчас отдельно, я что-то не заметила. У нее отдельно, получается, балеро снизу, а сверху платье. И когда на фоток смотришь, как будто одно целое платье получается. Қыздар Мираштың бейнесі жайлы әңгіме өткен құрды. Енді баға қоюға да болады. Қалыңдықтың макияжы, шаш үлгісі, барлығы келісіп тұр. Көйлегі жақсы, бірақ жеке өз басыма ұнамайды. Бірақ Мираштың өзіне өте жарасымды қонымды тұрған көйлек деп ойлаймын. Қалдықтың бүгінгі образына, көйлегіне, шаш үлгісіне бүгінгі қоятын бағам 9 балл. Бастамасы жаман емес. Барлығы да осындай мәрт бола ма екен? Көрейік. Кемшілігі Мираштың кеуде жағы тым бос болып тұр. Дұрыс размер таңдамаған. Немесе құрбылары дұрыс тақпаған артын, корсетін артын. Мен Мираштың образына, көйлегіне 5 ұпай беремін. Жұлдыз Венераның аманатын барын шақтап, сынын айтып жатыр. Ал Әлиядан не күтеміз? Өшпенділік пе, рахымдылық па? Я знаю, что сейчас в тренде. Я видела много свадебных платьев. Я знаю, какое платье из какой коллекции, какого года. Мне кажется, я буду самым таким сильным критиком. Платье такое пышное. Просто
Я врать не буду, скажу прямо. Я была на свадьбе, это было в 2009 году. Невеста моя очень хорошая знакомая. На ней было точно такое платье. Но я могу твердо сказать, что это платье 2009 года коллекции. Ну, образ невесты, я считаю, если такой хороший, ну, хороший макияж, наверное, поставлю 5. Не дейміз, егер де бағалар қойылып болса, дірдіктемей мейрамханаға аттанайық. Тағы бір-екі суретке түсіп болғаннан кейін, жас жұбайларды салтанат сарайына қарай жол тартпақ. Қатты ұнаған жоқ, ешқандай да үйлесімділік көрген жоқпын. Әдемі көрінді негізі көңілімен шықты, бірақ көп мән бермеген. Я ставлю 1 балл. Мерей жеке жұмыстармен аз уақытқа шығып кетті. Ол қарсыласының тойына аса мән беріп жүрген жоқ. Дегенмен оның да қарсылас қыздары кек қайтарып, тойын елеп ескермей кетпесе болғаны. Бірақ Мерейдің тойы қалай өтетіндігін тек ертең ғана біле алатын боламыз. Ал қазір басты назар Мираждың тойында болуы тиіс. Әлия мен Жұлдыз мейрамханада. Және де олардың қарындары аш. Енді олар көңілдерінен шығатын тағамды таба алар ма екен? Небольшой фуршет, да, сделали? Ну, тут я не знаю, что поесть уже. Что, не покушаешь? Я особо ничего не хочу. Фрукты давно нарезали, видимо, уже долго стоят. Да, так понятно. Я не могу ничего кушать. Стакандарный бер, таза стакан джолки. Подошли к фуршету, мы не стали даже ничего есть, мы просто так посмотрели и отошли. Ну, это плюс, конечно, что есть фуршет, но он видно, что стоит с утра. Зал один икен, да? Да, зал широкий такой, высокие потолки. Люстры хорошие. Яркие, да? Угу. И цвет мне нравится. Ну что, красный? Красный и голубой. Әлия бір минут болса да, өзін дипломы бар дизайнер екендігін қарсыластарының есінен шығарар емес. Және де мейрамхананың безендірілуіне профессионалдық тұрғыда қатал қарайтындығын айтудан жалықпады. Шындығында ол да осы мейрамхананы тойын өткізу үшін қарастырған екен. Я же Жүргенова закончила с отличием, вот, училась на гранте. Вот. Как дизайнер, я скажу, вот эти цвета, вот то, что зеленый, морковный, они, по идее, не сочетаются. Еще с золотистым отливом. Мне нравится. Ну тут, видишь, красиво сделали то, что вот эти шторки повешали ментоловые. Более-менее красиво. А когда мы заходили, их не было. Из этого я такая, нет, нет, я убежала с этого ресторана. Бәлкім барлығына сын айтып, өзге қалыңдықтардың ойын өзгерту үшін жүзеге асырып жатқан Әлияның бұл да бір әдісі болар. Дегенмен ерте шешім шығармаймыз. Опай беретін кезді күтейік. Әзірге қыздардың әңгімелері жарасып тұрғанда, мейрамханаға Мираж пен Шыңғыс келеді. Уақыт шамамен 18:00. Дәл осы уақытта жас жұбайлар қонақтарды да шақырған болатын. Бірақ өз уақытында барлығының жиналуы некен саяқ. Сондықтан күйеу жігіттің әпкесімен жаңа үйленгендер уайым үстінде екендігі байқалып тұр. Себебі салтанат сарайында өздерімен қарсылас қыздардан басқа тірі жан жоқ. Уже время. Сонақтар әлі жоқ? Есесіне қыздардың мейрамхананың безендірілуіне баға қоятын уақыттар бар. Бірақ той бола ма? Бәлкім қонақтар қастық жасап келмейтін шығар. Как тебе баннер? Неплохо. Все красиво, сердечко, вот это все. Нам предлагали, кто оформление занимается же, вот такое оформление сказали, я сказала, что это дешевый вариант. Я лучше свои руки вложу, потрачу день-два, ну, сделаю красиво. Ну, вернее, кишкине, да? Цветы надо было, да? Надо было цветы или что-нибудь такое, вот, шарики хотя бы. Да, шарики. Точно было бы. Ну, это так, баннер чисто, чтобы сзади там воды что-то было, если честно. Такой большой зал, можно было бы так разогнаться, поставить большой баннер. Они поставили совсем маленький. Я сама по профессии дизайнер. Я скажу то, что можно было бы баннер сделать намного получше. Кеу жігітпен қалыңдықтың жүйке жүйесіне жарияланған сынақ осымен аяқталды. Қонақтар бірінен соң бірі келе бастады. Гостей звали, оказывается, к 5. Ну, банкет начался чуть ли не в 9. Ғашық оты жанады, жана берсін. Жұбайлардың жолдары бола берсін.
жылдар қосылған екі жаста бақыты мен байлығын ала келсе. Дастархан басына мерей де келіп жайғасты. Шындығында тойдың басын көре алмады. Аздап кешігіп қалды. Қалыңдықтың алдында ыңғайсыздық туғызды. Дегенмен жауапсыздығына қарамастан өткенге ұпай беруге дайын. Зал үлкен, адам аз, да? Иә, вы тоже это сказали. То, что мало людей, зал большой и звук вот так вот рассеивать. Это еще настроили хорошо. Снаружи кажется, что это интимное, прям ресторан сервис. Да, тоже. Ага. А зашла так просто, да, еще? Егер дайын болсаңдар, үй алмай безендіруге де баға қоя беріңдер. Бүгінгі Шыңғыс пен Мираштың тойында маған залдың оформлениесі қатты ұнаған жоқ. Өйткені ешқандай да үйлесімділік көрген жоқпын. Залдың оформлениесіне 5 балл беремін. Залдың өзінің дизайнысы ерекше, оформление керек емес деп ойлаймын. Өте кең, танцплощадкасы да әдемі екен. Бәрі ұнады, өзім 7 ұпай беремін. Мынаны қараңыздар, әлі қанша тырысқанмен оның дизайнер ретінде айтқан кемшілігі жұлдыздың ойын өзгерте алмады. Қызық, Мираш оның өзінен қандай баға алар екен? За оформление зала я ставлю 1 балл. Потому что жених с невестой, я бы сказала, вообще не постарались. То есть на нашей свадьбе мы с мужем бегали, искали подходящий цвет. Мы хотели синий, давали немножко розового, чтобы было так весело, торжественно. Баннеры мы сами делали, натягивали. Әлия бүгін алғаш рет баға беруде, және де ол өз тоймен салыстыруды жөн санаған тәрізді. Ах, қиын болайын деп тұр. Мираш жақсы бағалуға лайық. Шынымен де қыздар аздап демалып, дәм ауыз татып алу керек шығар. Ойын-сауықтық бағдарламаның негізгі бөлігін бастамас бұрын, Мираш пен Шыңғыс өздері туралы дерекпен бөлісу үшін қонақтарға арнайы бейне роликті өз қолдарымен дайындаған екен. Мүмкін бұл алыстан келген қонақтарға не біздің үш сыншыларымызға арнап жасалған дүние болса керек. Ну, они молодцы, это кажется, они сами сделали, да, такое сайт-шоу? Ну, да просто в программе же можно быстро сделать. Просто собрали все их фотографии, которые были от начала по ходу отношений, вот, до приглашения, собрали, сделали такое сайт-шоу. Молодцы, что-то хоть свое. Бүгін Love Story курсетті Мираш тойында. Сюреттерден жасапты. Презентацияды көргенге болдым, Love Story деп айта алмаймын. Көңілімнен шыққан жоқ. Жас жұбайлардың алғашқы билерін билейтін уақыт та жетті. Айтпақша, Мираш қызықты әрі әдемі болады деп уәде берген болатын. Тойдың бас ұйымдастырушысы Шыңғыстың әпкесі Жанеркенің әлі уайымы басылар емес, ол бәріне бас көз болуға тырысуда. Ол қарсылас қыздардың разы болғандығын қалайды, сол үшін барын салып, тырысып бағуда. Әпкес әбден уайымдап, тойда аздап шаршағанын баспақ болды. Жанеркенің мұндай арық батылдығы қорытынды ұпайға әсерін тигізер мекен, оны жуырда білетін боламыз. Осы уақытта қарсылас қыздарға ерекше назар аударылуда, әсіресе асабаның. Ал, келесі қыздарға, сіздерге. Қашем? Все те конкурсы, которые вел Тамада, я уже многие уже знаю, уже слышала. Все те вопросы, что он говорил, уже были в программе.
Кеу жігіттің әпкесіне мұндай салмақты байқау азық етті. Сөйтіп қыздарды тысқары алып шықты. Дегенмен оған қыздар разы емес сияқты. Кеу жігіттің достары не ойластырды екен? Друзья участвовали, мы как зрители. Нет, я понимаю, просто это конец. Нет, это просто. Друзья, просто с Атантом Ашала на такой мельдо была. Я понимаю, просто кто-то участвует. Жерет биге шақырды, біз биледік, бірақ ойынға да бізді қатыстырғысы келді, көп адамдар қинады. Меніңше біз бұл жерде ойнайтын, олармен бірге көңіл көтеретін ешқандай да орнымыз жоқ, өйткені біз мұнда қонақ ретінде болса да, тек қана сырттай көріп, бағалап, сын айтуға келіп отырмыз. Көңіл көтеріп, би-билеп, тойдың жақсы өтуіне атсалысу, ол достарының мойнында деп ойлаймын. Абыр-сабырдың арқасында Жұлдыз бен Мерей дастарханға қайта жайғасуға мүмкіндік тапты. Ал Әлия болса, қатысқысы келмесе де, өзі білмейтін байқауға қатыспақ. Это вы кто? Это что? Это платье, давай. Все, одевайте. Одевайте за платье. Жанымды дұрыс шығар енді. Мен үшін ол ыңғайсыз сияқты. Ойнағым келіп тұрған жоқ ойынмен. Әлия қандай образда келеді екен? Көреміз қазір. Видно было, что больше всего за эту свадьбу, наверное, переживала его сестра. Сестра жениха. То, что она была самая такой активная, самая такой веселая. Вот. Она, в принципе, вначале она была очень милой, приятной. Но после того, как выпила, я пожалела, что с ней познакомилась. Ой, стыдно так говорить. Вот. Ну, мне не нравится, что нас дергали, по-моему, девчонки вообще расстроились, другие невесты. Но я так поддержала ее, ну, из-за этого поучаствовала в конкурсе. Все-таки это весело, потому что это свадьба. Ендеше, қыздар, сендерді енді ешкім ортаға сүйреп шығармай. Сондықтан асықпай, абдырмай, астан дәм ауыстатыңдар. Ну как манты вкусные? Манты вкусные, только чай не очень. Для ресторана, кажется, нормально. Для ресторана, мне кажется, нормально. Вкусный чай. Все равно не домашний же. Да. Домашний самый вкусный. Бүгінгі тойда бірінші тамақта бешбармақ болды. Ұнады маған, дәмді болды. Салаттары кешегі тойдан онша емес болды. Кешегі тойдағы ұнады маған. Одан кейін екінші тамақ манты болды, дәмді болды, ұнады, көңілімнен шықты. Бешбармақ дали. В принципе, тесто вкусное. Чувствуется, что его сами рукой делали. Вот. Ну, мясо, мне кажется, здесь брали. Вот. Потому что мы мясо, например, сами привозили. Ну, у нас горное чисто было мясо, очень было вкусно. Вот. А здесь немножко, кажется, еще было пересолено. Қыздар, ұрыспай баға қойыңдар. Опайларың ғана ас мәзірінің қаншалықты ұнағандығының айнасы болалады. Миюға қатысты опайым 4 балл. Ну, я была на многих свадьбах, на тоях, там, в белеях. Бывает такое, что садишься, и тебе хочется каждый салат поесть, и каждый салат прям вкусный, что-то новое. А тут мы как бы сели, и как бы было все соленое.
все те салаты, которые вот, ну, стандартно уже давно-давно приелись. Моя оценка 5 баллов. Дастарханда барлығы молынан болды, барлығы жақсы, дәмді. Тек қана бір кемшілік, той бітпей жатып, даяшылар барлық дастархан жинап тастады. Тойдың мәзіріне дастарханға қояр бағам 10 балл. Уақыт түн ортасына жетті, ал қонақтар көңіл көтеруін жалғастыруда. Кезекте жас шывайлардың тағы бір бие бар сияқты. Мираш пен Шыңғыз бірінші бейінге кішкене дайындалған, движениялар болды. Екінші бейінде жүректің ортасында биледі, айналып-айналып. Әдемі көрінді негізі, көңілімен шықты, бірақ көп биге мән бермеген. О, махаббат, күйіп жану, бір көргеннен сүйіп қалу. Ойын сауықтық бағдарлама бүгінге осымен тәмәм. Енді қорытынды шығаратын кезде жетті. Жас асабаның үйлену тойын басқаруға қаншалықты шамас жетті? Ну, тамада мне что понравилось, он не оставил никого без внимания. Он подходил к каждому столу, ну, как бы, можно сказать, мягко заставлял каждого участвовать, и тут невольно будешь участвовать. Бүгінгі конкурсқа беретін ұпайым бес. Больше всего мне, наверное, понравилось танцы. Девочки молодец, у них такие красивые костюмы яркие, они там павлинами были. Был нежный такой танец с молодоженами. Ну, я такого вот не видела. За вот это день тамады, за шоу-программа. Мой балл, наверное, 4. Жалпы тойдағы болған ойын сауықтарға, көңіл көтеру бағдарламаларына қояр бағам 8 балл. Қалыңдықтың сиктерде пайда бола бастады. Бірақ әзірге ұпай санына мән бермекпіз. Мираштың ең төменгі бағаны мейрамхананың безендіруіне алды. Барлығы 13 ұпай. Ойын сауықтық бағдарлама қарсыластарының ойынан шыққан секілді. Оған 17 ұпай жиналды. Ал міне, қарсыластарының айтуы бойынша қалыңдықтың бейнесімен ас мәзірі өте жақсы болған. Сондықтан Мираш 19 ұпай жинай алды. Қорытындылай келетін болса, Мираштың бүгінгі жинаған ұпайы 68. Бүгінгі той ең мықтысы бола ала ма жоқ па әзірге белгісіз. Бірақ алдымызда қыздардың әлі қатысып баға беретін екі той бар. Сондай-ақ, ақыр соңында тойдан алған жалпы әсерлермен бөлісіп, әрқайсысы тағы да жеке дара ұпай бермек. Ал ертең барлығы Мерейдің тойына жиналады. Қатарға Венераның өзі оралуы тиіс, және бас жүлдеге күрес жалғасын таппақ. Жаңағы ренжіп отқандары сырт көзге ерсі көрінеді екен. Әркім мінезі ағалайлы.